Бәріңізге ассаламу алейкум. Көпшілігіңізге, оның ішінде әйел адамдарға сабақ болсын деген оймен, ерлі-зайыптылардың арасында болған осы бір оқиғаны назарларыңызға ұсынып отырмын. Күйеуі жұмыстан шаршап келіп, кешкі асын ішіп отырған кезде әйелі сөз бастады. Отағасы, мен ертең құрбыларыммен кездесуім бар. Соған маған жаңа көйлек алып беріңіз деді. Сонда күйеуі, сенің көйлектерің көп емес пе деді. Жоқ, менің ол көйлектерімнің барлығын құрбыларым көріп қойған. Маған жаңа көйлек керек деді әйелі. Сонда күйеуі, айналайын жарымау, менің қарыздарымның басымнан асып жатқанын сен жақсы білесің ғой. Сол қарыздарымнан құтылып алайын, сосын қалаған көйлегімді алып беремін деді. Оған келіспеген әйелі, жоқ, маған міндетті түрде жаңа көйлек алып беруіңіз керек. Егер маған жаңа көйлек алып бермесеңіз, мен сіздің қызметіңізді қылмаймын деді. Көңілге үй түсіп кеткен күйеуі, шайын да, тамағын да орнында қалдырып, дастарханнан тұрып кетті. Көйлектің әңгімесі осымен аяқталды. Сол түні әлгі әйел түннің жартысында ұйқысынан оянып кетеді. Көзін ашса, бөлмеде жалғыз жатқанын байқайды. Жан-жағына қараса, ол керуетте емес, жерде жатыр екен. Орнынан қозғалайын десе, қозғала алмайды, сөйлейін десе дауысы шықпайды. Сөйтіп шошып жатқан кезінде бөлмеге күйеуі кіріп келеді дағы, жерде жатқан әйелін көріп қорқып кетеді. Қасына келіп, әйелінің есімін атап, оны жолқылаумен болады. Әйелі оған жауап беріп жатыр, бірақ оны күйеуі естімейді. Сосын күйеуі дереу дәрігер шақырады. Дәрігер келіп, әйелді тексерген соң, әйелдің біраз уақыт бұрын қайтыс болғанын айтады. Бірақ әйелі, оларға мен өлген жоқпын, мен тірімін ғой деп айтып жатыр. Бірақ оны ешкім естімейді. Туған туыстың барлығы сол үйге жиналады. Әлгі әйел орнында жатып, бір топ әйелдің қасына келіп отырып, ол әйелді жамандай бастағанын естейді. Сонда әлгі әйелдердің айтқаны, бұл ақыры өліп тыныпты. Күйеуіне тыныштық бермейтін сондай бір жаман әйел еді, деп бұл әйелді жамандап отырады. Бір кезде күйеуінің інісі үйге кіріп келіп, аға, жеңешемді қайда жерлейміз дейді. Сонда күйеуі, өзінің ата-анасының қасына апарып жерлейміз ғой дейді. Сөйтіп қабыршылар жер қазады. Қабір дайын болады. Жиналған жұрт мәйітті көтеріп қабірге жерлеуге алып барады. Мазаратқа жақындай бергенде әлгі қайтыс болған әйелдің сол жерде жатқан анасының дауысы шығады. Әй қызым, сен неге келдің бұл жерге? Сен бұл жерден жылап жатқан адамдардың дауысын естіп жатырсың ба? Иә, естіп жатырмын анашым. Олар сенің осы жерге, солардың жатқан мазаратына келіп, сенің жерленіп жатқаныңа жылап жатыр. Сен неге күйеуіңді разы қылмай қайтыс болдың? Неге күйеуіңді разы қылмастан қайтыс болдың? Деп айтып жатты. Сөйтіп әлгі әйел қабірге қойылды. Қабірге қойылған сәттен бастап, қабірдің ыстығын сезіне бастады. Ыстық барған сайын үдере берді. Қызуы күшейе бастады. Қабірдің қызуы күшейе берді, күшейе берді. Әлгі әйел шыңғырып жылап жатыр. Сөйтіп жатқан кезде оянып кетеді. Орнынан атып тұрып жан-жағына қараса, ол оқиғаның бәрі көріп жатқан түсі екен. Орнынан атып тұрып қараса, таң намазының жақындап қалған уақыты екен. Орнынан тұрып, күйеуінің дәрет суын дайындап, қызметін қылып жүр дейді. Сонда оған таң қалған күйеуі, әй бәленше, сен неге ерте тұрып алдың? Сен бұл уақытта ұйықтап жататын едің ғой, деп таң қалысын жасырмайды. Сонда әлгі әйел, отағасы, менің сізден басқа күйеуім бар ма дейді. Күйеуі таңырқап, жоқ дейді. Ендеше мен сізге қызмет қылуым керек дейді. Содан сөзін жалғастырып әйелі, отағасы, мен сізге бірден айтуым керек дейді. Сонда күйеуі, айналайын, сол әңгімені қазір айтпай қойшы, таң атпастан көңіл күйді түсірмейік дейді. Сонда әйелі, жоқ, сіз мен түсінбедіңіз, мен көйлек алмайтын болдым дейді. Сонда таңырқаған күйеуі, неге алмайсың? Сен кеше ғана сол көйлекті міндетті түрде алуың керек деп едің ғой дейді.
Сонда әйелі: «Жоқ, базарға барып, сізге көйлек алайықшы» дейді. «Көйлекті сізге алайықшы. Ал менің көйлектерім көп қой. Соның бірін киіп барармын кездесуге» дейді. Рас, қазіргі кезде көптеген әйелдер өзінің жәннатының күйеуінің разылығында екенін білмейді, білсе де оған амал етпейді. Сондықтан, құрметті әйелдер, күйеулеріңізге бойысыныңыздар. Күйеулеріңіздің разылығын алып қалыңыздар бұл өмірде. Бейне ұнаған болса лайк басып, достарыңызбен міндетті түрде бөлісіңіздер. Және арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Бұл оқиға көпшілік адамдарға сабақ болады деген ойдамын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам: «Жақсы амалды бөліскен адам, сол жақсы амалды жасағандай сауап алады» деді емес пе? Сондықтан барынша атсалысайық.